эфирде ойын сауық басталады. Тамаша күй тартылып, ән салады. Қошеметтеп қол соғып отыралық. Ұмытарсыз күні бойғы шаршағанды. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде Жамбыл облысы әкімдігінің мәдениет, архивтер және құжаттама басқармасының облыстық халық шығармашылығы мен Қазақстан Тараз телеарнасының бірлескен телевизиялық жобасы «Ауыл кеші» көңілді бағдарламасы. Ауыл қазақтың алтын бесігі, салт дәстүрі, өлең жыры, өнері, мәдениет пен адамгершілігінің ортасы. Сөз өрнегін оймақтап, жырдан кесте тіккен ақын жазушыларымыз да, ән өрнегін айшықтаған сазгер, күйшілеріміз де, атаңызға айналған даналарымыз да сол қарапайым ауылдың қара шаңырағынан шыққан. Олай болса, ауыл кеші көңілді бағдарламасы облыстық халық шығармашылық орталығының қолдауымен әр бағдарламаны бір ауданның мәдениеті мен өнеріне арнап, өңірлердегі, яғни ауылдағы өнерпаздарды насихаттауды қолға алып, өздеріңізге өнерлерін паш етіп келеді. Бүгінгі бағдарламамызды елдің, жердің тұтастығын сақтауды ерен еңбек сіңірген қайраткер Шоқай Датқа, халқымыздың ұлы перзенті, дархандарының иесі Қобызшы, Ықылас Дүкенұлысында тарихи тұлғалар өмірге келген Сарысу ауданының мәдениеті мен өнеріне арнамақпыз. Олай болса, кезекті сол сарысулық өнерпаздарға берейік. Құрметті көрермен, бүгін бізде ауыл кеші көңілді бағдарламасында қонақта ардагер журналист, ақын және Қазақстан Республикасы журналистер одағының мүшесі Бергентай Нұрмаханұлы ағамыз қонаққа келіп отыр. Аға, қош келдіңіз. Рахмет. Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күйім жақсы болады ғой енді. Ауыл аман ба? Ауыл кеші көңілді дейді. Иә. Бәрекелді. Ауыл аман есен. Ауыл аман ба? Бастысы. Аға, біздің мынау ауыл кеші көңілді бағдарламасының тұрақты сұрағы. Осы өзіңіздің балалық шағыңыз өткен, өзіңіз туып өскен
ауылдың кеші қандай болушы еді? Енді қазақ ауылының кеші өзіңе белгілі ғой, қай кезеде. Ерте уақытта мынау ақпараттық құралдар жоқ уақытта, театр, сахна жоқ уақытта қазақтың әрбір үйінің төрі сахна болған ғой. Менің өзі осы журналист болып қалыптасуыма, шығармашылықпен айналысуыма Сарысу ауданындағы Қауымдар өндіріс ауылының алыстағы Талас өзенінің соңғы құярындағы Талас деген жер, үшінші деген ауылда өстік. Менің өзі тағдырыма қай ауылда істесем де, қай ауылда балалшағым өтсе де кілең шежіре қарттардың ішінде жүрдім. Сол ауыл үйрек ұшып қаз қонып жататын керемет бір табиғаты, каникул жазғы демалыстарда өзіне бауыр болатын, бала біткенді ұйықтатпайтын керемет бір сазды, өзінше бір сазды төгіп тұратын ауыл болды. Қазір ойласақ, ол жерде өскен адам жалпы ақын болмауы, ол болмауы мүмкін емес. Мүмкін емес, журналист болмауы мүмкін емес. Міне осындай жерде біз керемет балалық өтті. Одан кейін Құдай бізбен бірге жүрген жолдастарымыздың өзі біркелкі мінез үйлесімдігі басым, қиялышыл, жаз бойы үй көрмей балық аулап, кәдімгі суға шомылып, үйрек қаздың жұмыртқасын іздеп келесі алып кеп, түндегі сол елестің бәрін қағазға түсіре беретінмін. Жалпы сол жерде жүргенде маған кітап оқуды үйретті ауыл. Ауылыңызда? 5-6 класста мен Жол Верінің су астындағы 80 шақырым, Сырлар ал, Капитан Гранттың балалары, біздің қазір балалар соны оқымайды. Робинзон Крузоларды бітірдік. Анау ауыл баласының қиялы шарықтау шегі кең болады ғой? Кең болады, сосын кейін қиялшы болып кетеді. Кейіннен сол Коммунардың Игілік Шоқайдасқа атындағы мектепте оқыдым. Бізден кластастарымыздың бәрі бір керемет жақсы оқыған, орнықты, әр жерде қазір ірі қызметке кетіп қалған азаматтар болды. Олар мен де сол ауылдағы бір тыныш, барлығы сол бір үйдей тамақ ішіп, бір үйден шығатын Игілік деген ауыл атында дұрыс қойған қазір де бар. Қазір Игілік ауылында тұрмайсыз ғой? Жоқ, мен қазір Жаңатас қаласында тұрамын ғой. Аудан орталығын қалада тұрасыз. Ауылға жиі барып тұрасыз ба? Ауылға жиі барып тұрамын, әсіресе кейін. Ағайын туысқандар бәрі ауылда ғой? Ауылда. Әсіресе мынау Қамқал деген шу бойына, Жайлаукөл Қамқалы шығанақ деген шұсап мұз ашылды ғой. Мынау әлгі бетпақты еру мақсатында, қой санын 50 миллионға жеткізу мақсатында 60-70 жылдары. Сонда біздің үлкен ағайымыз сол Қамқалыға директор болып барыпты, мен сонда бардым. Енді ол жерде кілең шежіре қарттар болды өзі. Жайлаукөлді атақты Жайлаукөл кештерінің кейіпкері Жайлаукөлді оқыдым. Сол Ықыластың ұрпақтарымен бірге жүрдік. Ықылас дүкенін айтып отырсыз, қолбасшы әйгілі. Сол кісінің ұрпақтары сол жерде ол кісінің келінінің де қобызының мен қасында, қазір мына музейде жүрген қобызын талай көргенбіз, талай ұстадық. Мен осындай жерлердің бәрі мені сол творчествоға бейім қып жіберді. Мен осы ағайлар агрофакқа түсесің деп 2-3 жыл барып екеуі қашып кеттім. Басқа мамандыққа? Басқа мамандыққа. Тартпайды жүрек. Тартпайды ғой? Иә, жүрек тартпайды. Мен қалайда осылай журналист боламын деймін. Енді ішкі жан дүниеңіз сөйлемейді де. Міне осындай жерде өстік. Құдайға тәуба. Қазір тіпті сол кезде журналистік мынау шығармашылық тапқыны көбейтіп алған екен. Аға, енді өзіңіз жалпы ардагер журналист ретінде қазіргі таңда осы Сарысу ауданының мәдениеті мен өнеріне қаншалықты араласып болып тұрасыз? Сарысу ауданының мәдениетімен мен сол жас жағымнан бастап араласып келе жатырмын. Мен сол кадр болмады, Қамқалдағы үлкен зәулім клубқа қосымша үшінші жұмыс қылып маған завқұлып берген. Түсінікті. Сол клубтың меңгерушісі болып жүргенде облыстық көркем өнерпаздар емес, театрдың облыстық. Соның бір облысқа үш спектакль әкелу керек болды ғой. Ол Ықылас ауданында бетпақпен шектесіп жатқан жер. Соны Әлжаппаров қалықып, Роман Бат Мыңбаев, Пернабай деген Күздібай ағамыздың мәдениет бөлімі сол кездегі бастығы. Біздің ауылға соны жіберді, сол комиссияны. Комиссияда мен Қалтай Мұхамбетжановтың Құдағи келіпті, Қордағы дайын шындық деген үш спектаклін қойдырдым. Ауыл жастарымен, мен соны қазір таңғаламыз. Өзіңіз режиссерлік? Өзі енді режиссер қойылымыңыз болды ғой. Қолдан жасалған режиссер ғой. Соны қойдық,
қойғаннан кейін жаңағы кісілер кетіп қалды, несін айтпады, қорытындысын. Ертең 6 апрель күні мені аудандық мәдениет үйінің директорлығына шақырдым. Міне, содан бері осы ауданның мәдениет өнеріне тікелей жаңағы аралас ішінде жүрген азамат екенсіз. Ең сол мәдениет бөліміне келіп, түске дейін өткізіп алдым барлығын. Түстен кейін қазір бүкіл сарсу журналистердің атасы, ұстазы Төкен Мақаш шақырып алды да, сенің орның газет деп сол күннен бастап түстен кейін екінші жұмысқа кетіп қалды. Бұйрық беріліп қойған тағы. Міне өмірдің маған ұстаздарды жақсы кездесті. Бірге істескен басшыларымды жақсы кездесті. Адамды адам ететін тәрбие ғой. Аға, енді бүгін біздің ауыл кеші бағдарламасы, ауыл кеші күндер бағдарламасы, жалпы осы өзіңіздің туып өскен ауылыңыз, осы Сарсу ауданының мәдениеті мен өнеріне арналып отыр. Ендеше сіздердің аудандарыңыз әрқашанда өнерден кенде болған емес, сол сіздердің ауылдан келген өнерпаздардың өнерін бірге отырып тамашаласақ. Рахмет, жақсы. Бергенде аяға сұхбатымыз ары қарай жалғастырсақ, енді сіздің жаңаға айтқан әңгімеңізден жалпы ауылыңызды қаншалықты жақсы көретініңіз көрініп тұр. Ауылыңыз туралы айтқан кезде бір үлкен тебіреніспен, жүректен шыққан әдемі сөздеріңізбен айтып отырсыз. Ауылыңызды қатты сағынасыз ба сол күндерді? Ауылды енді жалпы жас келген сайын сен де сағынасың кейін. Өйткені жастық шағың сенің бүкіл өнегелі ғұмырың
жақсылығы мен жамандығын сол болса көтетті ғой. Ауылда тазалық бар. Бүгін. Ауылдың өмірінде тазалық бар ғой. Өсек әңгіме жоқ ол жерде. Иә. Кеш жақын малды қораға кіргізеді. Сол кезде не істейді қазір бүгінгі теледидар? Ауылдың көңілді кеші басталады дейсіз. Ауылдың соны айтайын, ауылдың көңілді кеші басталады. Мынау Асанәлі әшім. Мен осының құрдасымен бір сөйлестім біздің. Асанәлі әшім. Лия Жаханов. Иә. Ана Тишбай Рахимов, мына Марал Тайлар, мына Артығалилар, Алдаберген Мұрзабеков, Сәуле Жампейісова, ана Сейдуалиева кімдер. Осының бәрі біз енді оны толып жатыр. Осылардың бәрі сол Сарысының топырағына шыққандар. Қарап отырсаң, әрқайсы бір туар. Иә. Бірін-бірін қайталамайды. Бүкіл есі қазаққа мәлім азаматтар ғой. Бір-бірін қайталамайды. Ал енді сол Асанәлі әшіміз жас күнде тығыспақ ойнаймыз дейді. Иә. Жаңағы Мейрамбек деген марқұм қайтыс болып кетті, маған айтып отыр, саған керек болады деп. Тығыспақта Асанәлі адам табылмайтын жерге тығылып қалады. Содан кейін неше түрлі кейіпкермен болып шығады да, сені қорқытады дейді. Сол ауылдың беріп жатқан мына аудандық мәдениет бөліміне бала кезінен жаңа актерлық несі ол кісінің де жаңағы өзінің сұхбаттарында белгілі ғой басқа мамандыққа түсіргісі келіп айналып келіп осы актерлық өнерге келген. Қасекен Қасым деген кісі бұны көп қамқорлық жасаған. Мен сол Шығанақ деген совхоздың директоры болды ол кісі алғашқы. Өте бір керемет, бұл кісілердің бәрін тәрбиелеген сол кісілер ғой. Қасым Ысқақов Шығанақтағы. Мынау Сағи да ауылда болып, да каникулда Шығанақта болып кететін. Бұл кісі Асанәлі әшім қауымдарда дук машинасын айтамын ғой. Ал енді соларды көріп өстік қой. Соларды көріп өскенде қазіргі ұрпақ жаман болуға қорқады. Ал енді қазіргі аудандық мәдениет бөлімінде істеліп жатқан жұмыстарға көбісі байқалып жатқан жоқ. Мына Жұмакүл Якудақызының басшылығымен жасап жатқан. Кешегі анау 25 жылдыққа қойылған қойылыммен үлкен концертте республикалық министрліктен бір өкіл келіп қатысты. Сол қатысқан. Өздеріңіз аудандарыңызда болған? Иә, ауылда. Соған қатысқанда жағы сартынан сөз алып айтты. Мен мына Сарысуды ауылды әлі ауыл деп қарайтынбыз. Бізді астаналықтарды сахна концерт бізді таңғалдырмайды деді. Бірақ мен бүгін таңғалдым. Астананың жағы үлкен қойылымын көріп отқандай болдым айналайын деп. Бәрекелді. Аға, жаңа өзіңіз тізіп өткен Сарысулық бүкіл алашқа мәлім азаматтардың осы іздерін жалғап бүгінгі біздің ауыл кеші бағдарламасына келген осы Сарысулық өнерпаздарға тағы да бір кезек берсек. Қазақ болғаным үшін, қара күн.
Бәрекелді аға, бүгінгі Сарысу ауданының өнерпаздарымен өтіп отқан ауыл кешік көңілді бағдарламасы өзінің әдемі деңгейінде өтіп жатыр. Енді сұхбатымызға келсек, сіздің осы жалпы қалам тербеп, жаңағы журналистте жазушылық жалпы өнерге келгеніңіз, ауылдың сол жаңағы бір кейпі, әдемі сізге әсер еткені болып тұр ғой. Бала күніңізден кітапқа құмар болғансыз. Ауыл туралы, ауылдың тіршілігі туралы көп қалам қозғадыңыз ба? Мен көп жаздым ғой. Сарысуда оның бәрі де біледі. Сарысуда мына төменгі үш совхоздың проблемасын, Сарысудың проблемасын. Бізде әлгі келешегі жоқ 37 ауданға қосып жерді ғой. Ал сол Шығанақты қараңыз. Шығанақ аудан орталығынан 2-3 шақырым жерде жатыр. Шығанақтың үш бұрышында үш тұщы суы артизаны бар. Іргесінде Қамқалы көл деген 9 түрлі көл бар. Балық, 9 түрлі балық бар. Тұнып тұрған байлық. Іргесінде дұз. Сексеуіл іргеде. Сол жерді бізді қосып жүрген ғой. Келешегі жоқ ауылдар деп. Олар ауыр жылдарда 90 жылдары өзіне қамтамасыз етті солармен. Ешкімнен көмек сұраған жоқ. Қамқалыда сонда, Жәлеугөлде сонда. Сол осы мәселелерді көп осылармен көп көтердім. Дұз және біз деген тақырыппен ірі газеттерге шықты. Онымен бір сол кездегі бір әкімдерден таяқты жедік. Үлкен кісілерден неге проблема сыртқа шығарсыздар деп. Бірақ енді ол азаматтық борышымыз. Екінші, Шығанақтағы 10,000 кітап қоры бар. Кітапхананы Қажыгелдинің бұйрығымен таратқызып жіберді ғой. Онда мен кәсіподақтың төрағасы тұғым. Жәлеугөлде екі кітапхана бар, біреу бар кітапхана, кейін мен өзім істеген жерде, біреу керемет кітап, 15 мыңдық ауылдық кітапхана бар тұғын. Оны таратып берді. Қамқалыдағылар өртеді таратып берді, елдің бәрін таратып берді. Сол кезде мен сол кітапхананы кәсіподақтың комитетіне көшіріп алып, Ұланбел, Жәлеугөл, Қамқалы соларға тегін кітапхана ашып отыр. Бәрекелді. Ал оны соны сол кезде айтып келіп, мырза бағалады, немді алғыстар берді. Соны Құдай бақты ма, елдің бәрі айтып қалады соны. Берген тайдың арқасында қалған, бірақ қимайсың ана елге таратуға. Бір күні бір үлкен азамат кабинетке келіп та, Берген тай шырағым, мен мынадан бір екі кітап алғанын жақсы көріп отырасың ғой. Екі кітап алайыншы деген істеп отырмыз ғой. Деген ол ал десе, не қылайын деймін, бұл қонақ шақырып отырмын, қол сүртіп көрейін деп. Жаным ұшып кетті. Үлкен оқыған азаматтар. Мен осындай жағдайда елдің бәрі бірдей емес пе? Бәрекелді аға, мынау халыққа істеген, жалпы қазақтың өнеріне, жалпы жаңа айтып жатсыз ғой, кітапхана сақтап қалғаныңыз, осы еңбегіңіздің бәрі әрқашанда бағалана берсін, еңбегіңіздің жемісін көріңіз. Сізге жаңағы алда қойып отқан жоспарларыңыз, жазбаларыңыз көпшілік қауымға шығып, өзін өмірін жалғастырсын деген бір тілек білдіргім келіп отыр аға. Рахмет. Сізге бүгінгі сұхбатқа келгеніңізге көп рахмет. Сіз арқылы мынау Сарысу ауданының мәдениеті мен өнеріне шығармашылық табыстар тілегім келіп отыр. Олай болса, тағы да сол сарысулық өнерпаздардың өнерін бірге тамашаласақ. Рахмет. Сізге көп-көп рахмет сұхбатқа келгеніңізге. Отбасыңызға амандық тілейміз, шығармашылық табыстар тілейміз. Өздеріңізге де творчестволық табыс тілейміз. Мына атты тақырыпты жақсы алғансыздар. Ол кеше көңілі. Қазақ аудан, Қазақ облыс қой бұл. Мына тақырып бәрін орыз несін ашып тұрады екен елерге. Жақсы, рахмет ойлаймын. Келгенде көктемі көңілі гүл басқан шырағай көктегі жұлдызбен сырласқан өзегім менің, өзегім менің жырыма қосып жүрдімі менің, сенің деп менің соғады мәңгі жүрегім.
болады мәңгі жүрегі. Құрметті көрермен, бүгін біздің ауыл кеші көңілді бағдарламамыздың келесі қонағы көпшілік тыңдарманға белгілі айтыскер ақын Алик Бекмұсаев ағамыз келіп отыр. Аға, ассалаумағалейкум, қош келдіңіз. Ауыл аман ба? Ауыл аман есен. Көңіліңіз қалай? Қаратаудың баурайын жайлап жатыр. Ай, бәрекелді. Аға, мына ауыл кеші көңілді бағдарламасына келген біздің қонақтарымыздың бәріне қоятын тұрақты сұрағымыз бар. Ол сіздің осы туып өскен ауылыңыздың, жалпы балалық шағыңыз өткен ауылдың кеше сіздің есіңізді несімен қалды? Біздің енді жалпы менің өзім туған жерім Сарсу ауданында, мынау әр жағында шу бойығы, Қамқал сапқозы дейді, Жайлаугүл, Шығанақ, осы үш сапқоздың ортасында Қамқалда туып өскен. Қамқал ауылы. Қамқал ауылы. Бұл кезде сапқоз, кейін кеңшар болды, үйтіп үйттен қазір қазақы деп айтқанда ауыл өзіміздің. Сонда біздің балалық шағымыз соны әрі қарай Бетпаққа өтеді. Бетпақтан Сарыарқаға барып жаз жайлайды. Сол мынау Жайлаугүл де, Шығанақ та, Қамқалда малшылар бір жақта байқадам көшіп барады. Бәрі барады ғой Сарсудың. Иә. Сөйтеді де үш ай жайлап күзде бері қарай көшетін. Малмен өстік, малдың арасында туылдық. Мен өзім сол май айында мал төлдеп жатқан кезде туылған. Сонда менің жастық шағымның, балалық кезімнің бәрі сол ауыл кеші көңілді деген бағдарламамен бірге өскендей. Ояқта свет жоқ. Иә. Ояқта магнитофон жоқ, пластинка жоқ. Тек қана домбырамен елдің бәрі түсте басталмайды. Кешке жақын малды жайлап болғаннан кейін атпен 12 километрге дейін алыс ауылда бір-біріне келіп домбырамен. Нағыз табиғи орта дейсіз ғой. Табиғи орта. Табиғи сахна, таудың бөктері, екі үш кигіз үй, қазіргідей проблема емес кигіз үй дегеніміз. Аттар байлаулы тұрады, жылқы кәдімгі жайылып жүреді. Бір 3-4 жерден енді, бір 3-4 жерден тезек жағып қояды, кішкене жарық болып тұру үшін, свет жоқ қой. Содан кейін әндерді жібереді. Жайлаугүл кештерімен басталады. Шәмшінің әндерімен аяқталып, біз енді бала кезімізде ұйықтап қаламыз, жаураймыз. Бірақ әке-шешелеріміз сол таңға дейін отырады. Өзіңіздің ауылыңыздың кешін әдемі суреттеп беріңіз негізі. Жаңағы иісімен, жаңағы иісі керемет. Иә. Жалпы мынау ақын болғаннан кейін осындай сөзбен суреттеу деген өнер әдемі, дарыған өнер ғой бұл. Екінің бірінің қолынан келе бермейді. Енді келесі сұрақ, сіздің осы ақындық өнерге келу, жалпы мынау айтыскер ақын болу жолыңызға, осы жолға келуге не себепкер болды? Негізі өзі айтыскер ақын болу енді білетін ел айтады үлкендер. Атаның қаны мен ананың сүтімен келеді дейді. Негізі менің әкемді ел қара мерген деп атаған, аңшы болған, өзі дәрігер болған негізі. Бірақ жаңағы
көз көрген кісілер қазір айтып жүреді, сал серінің сол сарыарқадағы, сарысудағы соңы болды деп, бетбақты жайлар. Бірақ маған ақындық анам жағынан келген. Өйткені менің анамның қазір 81-ге келді биыл. Айтысқа барған сайын енді заготовка дейміз ғой, жаңа айтатынымызды. Біреуге нан сұрап барсаң да, сол нанды алудың сылтауын айтасың ғой. Бағана ғана ақша береді, болмаса үйде нан береді. Қонақ жеп кетті, өзіме жетпей қалды деген. Сол сияқты заготовканы жасаған кезде соны контроль мынау. Былайша айтқанда дайындық. Дайындықты мен анамның сүзгісінен өткіземін. Анам кезінде енді жас кезінде қазір есіме түспей тұр, бірақ осы облыстың әкімі болды кейін сол кісі. Қожахан Сейфулла марқұмның кезінде бір құдықты айтысып отырып алған екен. Екі малшылар келіп жаңағы таласып қалады, енді екі совхоздың ғой. Сол кезде Сейфулла марқұм айтыпты, айтысып қайсысын ұтсаңдар соның аласың. Сол кезде менің анам құдықты жайлау қылатын қып. Енді біздің халқымыз әрқашанда қай заманда болсын сөз өнерін құрметтеген халықпыз ғой. Сөзден аспаған мынау аталы сөз дейді ғой. Жаңағы дұрысынан айтатын сөздерге әрқашанда тоқтай біліп тыңдай білген халық. Аға, енді сіздің мынау ақындық қасиетіңізді жалпы Жамбыл облысы, республика бәрі біледі. Осы Сарысу ауданының мәдениет өнер саласында аралас құралас жүрген азаматтардың бірісіз. Осы Сарысу ауданының қазіргі мәдениеті мен өнеріне өз жеке бағаңызды берсеңіз, қазіргі жағдай қалай? Қазір Сарысу ауданы, мен шынымды айтсам, мынау қарыштау кезеңі дейді ғой. Орысша енді взлет дейді жаңағы. Қарыштау кезеңіне тап келді. Өйткені бізде өзі біраз жылдар ана жоғарғы басшыларымыз мәдениеттен тыс адамдар басқарып қалды бізді. Сонымен ондай кезде адам тұншығып шаба алмай жүресің. Кейіннен әкімдер де бір жақсы жас әкімдер келді. Қанатбек Қайшыбекұлы деген сияқты бір өнерге жанашыр азаматтар келді. Одан кейін Құдай берем десе береді ғой. Биыл күйші талай осы өнердің астауынан дәм ішіп жүрген Арсыманов Ғалымжан деген жігіт келді, Байтуғанұлы. Ол жігіт күйші, республикалық дәрежеде талай жүлделер алған. Енді кәдімгі өнердің қазанын қайнаталатын жігіттер. Оған біздің мынау облыстық халық шығармашылығы бар. Мынау өздерің барсыңдар телевидение Қазақстан Тараз. Соның бәрін қосқанда бізде қазір Жұмакүл Якудағыз деген 40 жылға жақын жұмыс істеп келе жатыр. Жалпы мәдени саласын басқарып келе жатыр. Мәдени саласын сол мәдени дүйін басқарып келе жатыр. Осының бәрі келіп, биыл бас қосты, бір жерге тоғысты. Ғалымжан деген жігіт келді. Сонымен бәрімізде енді былайша идеяларды қоса бастаған кезде біздің Сарысу ауданға Құдай тағы да бір жақсылық берді. Бізде бұрынғы әкімі де жақсы болатын. Бейбітбек Шыңдалы деген жақсы осы өнерге көңіл бөлді. Биыл біздің әкіміміз ауысты да өнерді жақсы көретін кісі келді. Балабек деген мырза. Енді жақсылығын айт, нұры тасысын дейді қазақ. Келе салып өнерді қолға алды. Қазір біздің Жаңатастағы мәдениет үйіндегі сахна, сахнаның көрінісі. Ол енді мен көріп жүрген Қазақстанның біраз жерлерінде жоқ. Өте тамаша сол. Енді сол өзіңіз мақтап отырған сол Сарысу ауданының мәдениет үйінің сахнасында өздерінің өнерлерін шыңдап жүрген бір топ өнерпаздар бүгін біздің ауыл кеші бағдарламасында, жалпы бүгінгі бағдарламамызды түбегейлі осы Сарысу ауданының мәдениеті мен өнерін арнап отырмыз ғой. Сондықтан сол бір топ өнерпаз азаматтар келіп қалған екен. Енді сол кісілердің өнеріне кезек берсек, одан ары қарай сұхбатымызды жалғастырайық. Сарысудың бар өнері көшіп келді десек болады. Бірақ келе алмай қалғандары да бар. Ең жақсы кіл жақсыларын алып келдік. Бәрекелді. Олай болса әнге кезек берейік. Аха, сол.
Бәрекелді аға, мынау Сарысу өңірі жалпы Қазақтың қай ауылын алсаң да өнерден кенде емес. Солай емес пе? Бүгінгі мынау Сарысу ауданының өнерпаздарының мәдениетінің деңгейі өзіңіз айтқандай шарықтау деңгейінде келіп тұрғаны бүгінгі мынау концерттің деңгейінен көрініп тұр. Сізге өз басымнан жеке отбасыңызға амандық тілеймін. Шығармашылығыңызға шарықтау тілеймін. Шығармашылығыңыз әрқашанда дами берсін. Өзіңіз жүрген айтыс саласында Қазақтың төл өнері айтыскер ақындарды қолдайтын, айтысты қолдайтын Қазақтың азаматтары көп болу берсін аға. Біздің бағдарламамызға келгеніңізге көп рахмет. Я сіздерге де мынау ауыл кеші көңілі деп бұрынғы бала кезімізде өткен қазір қарт кісілердің жастық шағын еске түсіріп, жалпы өзі атауының өзі бір аурасы адамға жағымды атпы, ауыл кеші көңілі деген. Көп рахмет. Шақырып ап сөз берген соң маған да жақсылықты тілей келдім саған да. Ауыл кеші көңілді деп айтады, бағдарламаның ниеті қабыл болып, көңілді болсын одан да. Көп рахмет, сізге шығармашылық табыс тілейміз. Әрқашанда осындай ауызы дуалы Қазақтың сөз өнерін әрқашанда дәріптеп жүретін өзіңіздей айтыскер ақындарымыз жасай берсін. Көп рахмет. Олай болса, бүгінгі мынау Сарысу ауданының концертін отырып бірге тамашалайық. Арға. Сарыға саған таңда сәлем берем. Атыңды мәшкүр еттің әлемге кең. Байтақ ел кеңдігіне қайран қалам. Бабалардан алғын дәлел деген. Сарыарқа төр екенсің, киелі жер екенсің. Байтағым сен екенсің, кең екенсің. Беумер екенсің, берекемсің. Арқам сағынышым басылмаған. Орман көл шул өзендер жасылдалам. Арманы жоқта шығар жүргендердің. Жарқылдап жалын құшып қасыңдама. Беумер екенсің, берекемсің. Сарыарқа арман мекен, бақытқа толған мекен. Ардақты бабалардан қалған мекен. Беу қалған мекен, арман мекен. Сарыарқа арман мекен,
арман мекен. Беу арман мекен, арман мекен. Міне, қымбатты көрермен, ауыл кеші көңілді бағдарламасында Сарысу ауданы өнерпаздарының әсем әндері мен күмбірлеген күйлер арқылы халқымыздың төл өнерінен сусындап, мың бұралған бишілерінің өнерлерін тамашаладық. Ендеше біз өз тарапымыздан ауылдағы ағайынға сәлем жолдай отыра, аудан өнерпаздарына шығармашылық табыс тілеп, бүгінгі бағдарламамызды аяқтаймыз. Эфирде келесі жолыққанша қош, сау болыңыздар. Oh,